Программа құрметті көрермендер. Көпұлтты Қазақстан халқының мәдениеті, тілі мен дәстүрі жайлы менің Қазақстаным тележобасының тілшілері өздеріңізді алдағы жарты сағатта республикамыздың этномәдени бірлестіктері өміріндегі ең маңызды және қызықты ақпараттармен таныстырады. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Бұл менің Қазақстаным. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Алматы қалалық орыс этномәдени бірлестігінің төрағасы Всеволод Лукашев осылай дейді. Айшықты оқиға. Алматыда Ұлы дала елінің киелі мұрасы атты жастар акциясы өтті. Театр өмірі. Республикалық Корей театрының әртістері көрермендер назарына Чхун Хьян бойжеткен туралы аңыздың заманауи жаңа нұсқасын ұсынды. Біздің тележобамыздың басты мақсаты өзімізбен қатар еңбек етіп, ұрпақ өсіріп, елімізде атқарылып жатқан игі істерге мүмкіндігінше үлес қосып жүрген қарапайым қазақстандықтар туралы әңгімелеу. Солардың бірі Алматы қаласының тұрғыны, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, қалалық орыс этномәдени бірлестігінің жетекшісі Всеволод Лукашев. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, Алматы қалалық орыс этномәдени бірлестігінің төрағасы кәсіпкер Всеволод Лукашев шаруа қоржан. Ол ең алдымен отбасына, отбасылық дәстүрді сақтауға айрықша мән береді. Бұл Лукашевтар отбасында ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан үрдіс. Всеволод Анатольевичтің ата-бабасы Қазақстан аумағына сонау 19-шы ғасырда қоныстанған екен. Атанамның өмір жолы ерекше қызық. Өзімнің атам мен әжем Қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының қаз тұрып қалыптасып кетуіне көп еңбек сіңіріпті. Екеуі де ғылым докторы екен. Сталин заманында оларды Алматының Фрунзе қаласына жер аударады. Әкем Фрунзеде дүниеге келеді. Кейін олар Алматыға қайтып оралады. Әкем медицина институтын бітіріп, өмір бойы мамандығы бойынша еңбек етті. Ол еңбек гигиенасы институтының қалыптасуына үлкен үлес қосты. Осында жүріп, диссертация қорғады. Ғылым докторы болды, профессор атағын алды. Жас мамандарға жетекшілік етіп, 30 ғылым кандидаты мен докторын дайындап шығарды. Анам солтүстік Кавказда дүниеге келген, Алматыда оқыған. Ол да медицина институтын бітірген. Всеволод Анатольевич ата-анасының жолын қуды. Мектеп бітіріп, әскери борышын өтеп келген соң Алматы медицина институтына педиатр-дәрігер мамандығы бойынша оқуға түсті. 90-шы жылдардың ортасындағы еліміз бастан кешкен қиын-қыстау жағдайларға қарамастан, Лукашев кәсіби тұрғыдан өзін-өзі жетілдіруге тырысып, жоғары оқу орнында алған білімін шыңдаумен жүйелі түрде айналысты. Это была узкая специализация хирургии. Менің салалық мамандығым хирургия, одан кейін құлақ, мұрын, тамақ ауруларын емдеу. Содан соң медициналық сараптама, өндірістік токсикология тақырыбы бойынша докторлық диссертация қорғадым. Сондай-ақ дәрігерлердің білімін жетілдіру институтында клиникалық ординатурадан өттім. Ішкі әскерде әскери медициналық комиссияда жұмыс істедім. Ол бір тамаша кездер еді. Көптеген әскери іс-шаралар өткіздік. Петропавл әскери училищесін ашуға қатыстық. Естен кетпестей қызық күндер бастан өтті. Бұл күнде Қазақстанның мақтанышына айналған офицерлер құрамын қызметке дайындадық. Кейін Всеволод Лукашев дәрігерлік қызметін тастап, кәсіпкерлік жұмысқа ден қойды. Ол кәсібі өрге басып, қаржылық жағдайы дұрысталғаннан кейін қоғамдық қызметпен айналыса бастады. Сөйтіп, Алматы қалалық орыс этномәдени бірлестігін басқарды. Ұлттық мәдениетті, салт-дәстүр мен әдет-ғұрыпты, ұлтаралық келісім мен достықты сақтау, Қазақстандағы медиация мен қайырымдылық институтын дамыту жұмысының Всеволод Анатольевичті қызықтырғаны соншалық, ол кейінгі 15 жылының қалай өте шыққанын да байқамай қалды. Қазақстан моя родина. Қазақстан менің отаным. Атанамның бейіті де осында. Орыс халқында туған жерге туың тік деген мақал бар. Ұлтыңның кім болатынын, қай жерде шыр етіп дүниеге келетініңді тек
жаратушы еміз белгілейді. Ал адамшылық өрігінің қандай болатыны тек өзіңе байланысты. Балаларымыз бізге қарап өседі, біздің істегенімізді істейді. Қоғамдық қызметке ешкім ақы төлемейді. Қайта өз қалтаңнан қаржы шығарасың. Бұған қоса талай уақытыңды, күш жігеріңді жұмсауыңа тура келеді. Қоғамды бір мүддеге жұмылдырып біріктірудің, толерантты ынтымақ бірлігі жарасқан ел болудың жолы қандай? Осы орайда көңілімде жүрген көп ойлар бар. Солардың қайсы бірін жүзеге асырдық? Ойда жүрген әлі орындала қоймаған біраз шаруалар бар. Сделать, безусловно. Всеволод Лукашов Қапшағай қаласындағы славян этномәдени бірлестігінің кеңсесіне жиі келіп тұрады. Көбіне этномәдени бірлестік өткізетін тақырыптық іс-шараларға қатысу үшін келеді. Осында келгенде Қазақстан халқы ассамблеясының республикадағы және Алматы бөліміндегі жаңалықтарын ортаға салып әңгімелескенді. Қапшағайдағы атақты Сударушка ансамблінің өнерін тамашалағанды жақсы көреді. Человек, ол жүрек жылуы мол, қайырымды жан. Біз Қапшағай мәдени орталығындағы әріптестері оны жақсы көреміз. Өйткені ол бізге рухани демеу болып, қаржылық тұрғыда да қолдау көрсетіп отырады. Алматыдағы іс-шараларға шақырып, өзімен бірге Астанаға алып барады. Осындай жақсы досымыздың болғанына дән ризамыз. Всеволод Анатольевич көп жылдардан бері Ресейдің мәдени және дипломатиялық ұйымдарымен, соның ішінде Қазақстандағы Ресей Федерациясы елшілігімен және Алматыдағы Ресей Федерациясының бас консулдығымен достық қарым-қатынаста жұмыс істеп келеді. Талай сыннан бірге өткен сенімді серіктестері оған Қазақстан және Ресей арасындағы ғылыми, мәдени және экономикалық ынтымақтастықты дамытуға, қазақстандық оқушылар мен студенттерге қосымша білім беру үшін инвестиция тартуға көмектеседі. Ол адамдарды бір мақсатқа жұмылдыра біледі. Оның Мәскеудегі отандастар үйімен байланысы мықты. Соның арқасында Қазақстандағы орыс мәдени орталығы көптеген адамдарды танометр, глюкометр сияқты құралдармен, сондай-ақ ауыл кітапханаларын оқулықтармен және балаларға арналған әр түрлі әдебиеттермен қамтамасыз етті. Мені ерекше таңғалдырғаны Светоч орталығына сыйға тартылған физика пәнінің зертханалық кешені. Дәл мұндай кешен Қазақстан бойынша тек осы орталықта ғана бар. Әйгілі зертханалық кешен міне осы. Всеволод Лукашов пен Алматыдағы Светоч білім беру және мәдениетті дамыту қоғамының бас директоры Алексей Лабанов бұл құралдарды сынақтан өткізді. Осында жасалатын тәжірибелік әдістердің көмегімен оқу материалдарын тез арада меңгеруге болатындығына көз жеткізді. Осы құралдардың арқасында магнитті индукция, инерция, электрлік тізбек және тағы басқа да бір қарағанда күрделі сияқты көрінетін терминдерді оқушылар оп-оңай түсініп, тез арада меңгеріп алды. Бүгінде осы зертханалық кешенде жоғары оқу орнына түсуге талаптанып жүрген жоғары сынып оқушылары мен абитуриенттер физика пәні бойынша білім алады. Негізінде бұл зертхана есігі келем деушілердің бәріне ашық. Я-то помню хорошо. Мектепте жүргізілген бір тәжірибе есімде жатталып қалыпты. Оқулықта баяндалған бұл тәжірибеде құстың мамығы мен бытыра вакуум жағдайында жерге бір уақытта түсетіні айтылушы еді. Әйтсе де, вакуумның не екенін балалардың көбі толық түсінбейтін. Бұл жерде арнайы шыны сауытта вакуум жасап, осы тәжірибені көзбегі жүргізуге болады. Әлемдік тартылыс заңын, инерция, импульс заңдарын және басқа да физикалық заңдарды осылай оқып үйреткен кезде балалар бәрін оп-оңай түсінеді. Нәтижесінде осы пәнге қызығушылығы арта түседі. Мы бы хотели, чтобы этот осы зертханалық кешен бүкіл қалаға қызмет етсе екен дейміз. Алдағы уақытта әкімдікке осы кешенді балалар шығармашылық үйінің базасына орналастыру жөнінде ұсыныс жасағалы жүрміз. Өйткені бұл аз уақыт ішінде физика пәнінің барлық бағдарламасын теория жүзінде ғана емес, іс жүзінде де тез әрі жеңіл меңгеруге мүмкіндік беретін бірегей жоба. Гогами по физике нашего города. Всеволод Анатольевич айналасындағы адамдарға қашанда айрықша ілтипатпен қарайды. Соларға пайдамды тигізсем екен дейді. Қиын сәттерде қол ұшын беруге дайын тұрады дейді зайыбы Галина. Всеволодты осы қасиеттері үшін ұнатқанын айтады ол. Олардың шаңырақ көтергендеріне 20 жыл болған екен, екі бала тәрбиеледі. Тұғыры берік, тату-тәтті отбасы әр таңды қуана қарсы алады.
отбасылық бақытын бағалауға тырысады. На первом месте. Кез келген адам үшін бірінші орында отбасы тұрады. Ер адам ең алдымен жұмысты ойлау керек деп жатады ғой. Ал шын мәнінде бәрімізде жарық дүниеге келген қонақпыз. Өміріміз өлшеулі. Көзді ашып жұмғанша өлшеулі өмір өтеді де шығады. Сондықтан балаларымызбен ойнап күліп, отбасымызда өткізетін әр күн, әр сағатымызды бағалай білуіміз керек. Осыны естен шығармауға тиіспіз. Это время вместе с семьей. Это очень важно. Бағдарламамыз жазғы үзіліске шардан аз уақыт бұрын Алматыда татар халқының жыл сайын тойланатын ұлттық мерекесі Сабантой өтті. Қала әкімдігінің қолдауымен Қазақстандағы татар башқұрт конгресі ұйымдастырған іс-шараға 4000-нан аса адам қатысты. Біз осы мереке жайлы және жаз айында өткен өзге де есте қаларлықтай іс-шаралар туралы айтып үлгермеген едік. Бүгін сіздердің назарларыңызға айшықты оқиғатты тұрақты айдарымыздың жаңалықтарын ұсынамыз. Қардашылар, Сабантой егін жинау науқанының аяқталуына орай жасалатын ұлан асыр той. Бұл мейрам татар халқының ұлттық дәстүрінің жауһары ретінде ЮНЕСКО-ның қорғауында. Осының өзі Сабантойдың Татарстан аумағынан тыс жерлерде де тойланып, дүние жүзіндегі соның ішінде Қазақстандағы ұлтты бөлек діні басқа жандарды біріктіре түсуге септігін тигізетін жалпы халықтық мейрам екенін көрсетеді. Алматыдағы Сабантойда дәл осындай мереке. Сабантойды бұрыннан келе жатқан дәстүр бойынша думандатып, ән салып, би билеп, спорттық ойындар мен байқаулар ұйымдастырып, көңілді өткізеді. Биылғы мерекеге Қазаннан келген әртістер қатысты. Қала бізге ерекше ұнады. Алматыны алғаш көруіміз. Біз Татарстан Республикасы Мәдениет министрлігінің ұлттық құндылықтарды қолдау жөніндегі арнайы бағдарламасы бойынша келдік. Осы бағдарлама аясында әлемнің көптеген елдерін араламақпыз. Осында келгенімізге қуанып тұрмыз. Мерекелік концерт Сабантой мерекесінің көрігін қыздыра түсті. Жиналған жұрт татардың халық әндерін тыңдап, билерін тамашалап, бір серпіліп қалды. Көрермендер де өздері ерекше құрметтейтін әншілер мен бишілерді көтермелеп, ыстық ықыласын білдіріп жатты. Солармен қосыла ән шырқап, би билеп, қол шапалақтап мәз мейрам болысты. Сабантойға жиналған жұрт татардың ұлттық тағамдарынан дәм татты. Олар дастарханға қойылған парамач, самса және чак-чак сияқты ұлттық тағамдардан ауыз тиді. Бұлар әр отбасының дастарханынан орын алуы тиіс тағамдар. Татар қыз келіншектері шаруаға пысық келеді. Олар пісірген тағамдардың дәмі тіл үйіреді. Әрине, дастарханға татардың ұлттық тағамдарының бәрін бірдей қоя алмадық. Выпечка. Мерекенің спорттық сайыстарға арналған бөлігі қызу тартыспен өтті. Күші мығым, әдіс тәсілі мықты, білекті жігіттер бақ сынасты. Палуандар жекпе-жек сайыста намысты қолдан бермеуге тырысты. Бас жүлде семіз тоқтыға ие болған жеңімпаз сол бойдақ олжасын ортаға салды. Енді достар тоқты етінен дайындалған кәуапқа қарық болмақ. Бұл да қонақжайлықтың белгісі. Алматыда Ұлы дала елінің киелі мұрасы атты акция өтті. Алматы қалалық Қазақстан халқы ассамблеясының жаңғыру жолы жастар қозғалысының өңірлік штабы ұйымдастырған акцияға жоғары оқу орындарының студенттері, этномәдени бірлестіктердің өкілдері және мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері қатысты. Олар бірнеше сағат ішінде велосипедпен Алматының өткен дәуірден сыр шертетін тарихи орындарын аралап шықты. Жастар Қазақстан халқының өмірі, тарихы, мәдениеті жайлы мол мағлұмат беретін киелі орындарды білуі тиіс. Жастарымыз секіріп би билейтін флешмобтарға ғана қатысып қоймай, ел тарихынан хабары мол, көкірек көзі ашық азамат болып өсу үшін қолдан келгеннің бәрін істеуге тырысамыз. Акция мақсаты киелі жерлердегі тарихи ескерткіштерді сақтау және насихаттау. Қазақстандықтарға тән бірегей қасиеттерді қалыптастыру, жастарды отанын сүюге тәрбиелеу және рухани құндылықтарды жаңғырту. Бұл іс-шараны бұрынғыдан басқаша сипатта экскурсия ретінде өткіздік. Экскурсия барысында жастар велосипедпен киелі жерлерді аралайды акцияға
концерттік бағдарлама әр беріп отырады. Проедется на велосипедах по сакральным местам города. Акцияның концерттік бағдарламасына Қазақстан этностары мәдениетінің сан түрлілігін көрсететін әндер мен билер кірді. Сондай-ақ Қазақстан тарихына арналған викториналар өткізілді. Викторинаға белсене қатысып, білімімен көзге түскен жеңімпаздар сыйлықтарға ие болды. Алматыдағы достық үйінде ресей немістерін еске алу және аза тұту күніне арналған іс-шара өтті. Биылғы тамыз айында СССР Жоғарғы Советі президиумының жарлығы шыққанына 77 жыл болады. Осы жарлық шыққаннан кейін 100 мың неміс этносы өкілдері Еділ бойынан жер аударылды. Поволжьедегі неміс автономиялық республикасы таратылды. Оларға Германия тыңшылары мен диверсанттарын жасырды деген айып тағылды. Содан кейін немістерді Ресейдің еуропалық бөлігінің басқа да аймақтарынан күштеп көшіру басталды. Кейінірек жұмысқа жарамды ресейлік немістер еңбек армиясына жұмылдырылды. 1941 жылы жарлықта тағылған айыптар 1965 жылы ғана алынып тасталды. Біз бүгін негізінен тарихымыздың қасіретті беттерінің куәсі болған сол жылдардың ауыртпалығын бастан кешкен жандардың басын қостық. Бұл іс-шараны жазықсыз жапа шеккен жандарды еске алу үшін өткізіп отырмыз. Солардың көпшілігі жалғыз ілікті қариялар. Біздің мақсатымыз жалғыздық жанына батқан жандарды жылы сөзбен демеп, көңілін жұбату. Олар біздің ықыласымызға, әлеуметтік қолдауымызға зәру ардагерлер. Көпті көрген қариялар көбіне өмір жайлы, бастан кешкен қилы кезеңдер жайлы сөз қозғайды. Өткен кеткенді еске алып, шер тарқатады. Сөйтіп бір жеңілдеп қалады. Араларында көмекке зәру мұқтаж жандар да бар. Соларға қол ұшын бергеніміз келеді. Шағын фотокөрмедегі кадрлар Қазақстан немістерінің тарихынан сыр шертеді. Мұндағы суреттерде немістердің қазақ жеріне күштеп көшірілген сәтінен бастап, бүгінгі күнге дейінгі өмірі қамтылған. Экспозицияға фотопортреттер, мұрағаттық құжаттардың көшірмелері сол жылдардың қасіретіне куә болған жандардың естеліктері кірген. Башқұртстанда дүниеге келдім. Отбасымызды Қазақстанға көшіргенде 4 жастағы бал едім. Ставрополь арқылы көштік. Бізді Қостанай облысының Шұңқыркөл ауылына әкелді. Балалы шағалы отбасы болатынбыз. Үйде 5 ұл, 1 қыз бар еді. Келе жатқан жолда қарындасымыз шетінеп кетті. Бір айдан астам жол жүріп, қыс түскен кезде Шұңқыркөлге жеттік. Сол кезде бізді паналатқан қазақ әлі есімде. Жылқышы болатын. Жасы менімен шамалас немересі бар екенін білем. Қора сияқты бір үйде тұрдық. Жаңа мекенге үйреніп, аяққа тұрып кеткенше, отбасымызбен жұмыла жұмыс істедік. Әке шешемді Украинадан Сібірге жер аударған екен. Теңіз жағасындағы жанға жайлы шуақты мекен Одесса облысында тұрған біздердің бұл жаққа үйренуіміз өте қиын болды. Мен Сібірде дүниеге келіппін. Отбасымыз бұл жақта қатты қиналған сияқты. Әкем жағдайымыздың қиын болғанын ылғи айтып отыратын. Ол білікті инженер еді. Біз соның арқасында аман қалдық. Кейін оны Кемеровск облысындағы лагерден Норильск электростанциясын салуға жібереді. Соғыс кезінде әкем қорғаныс өнеркәсібінде қызмет етті. Басшылардың әкеме деген ықыласы түзу болып, соның арқасында адамдары да мейірбан, шуақты аймақ Қазақстанға келіппіз. Осында тап болғанымызға қуанамыз. Ресей немістерін еске алу және аза тұту күніне орай ұйымдастырылған іс-шаралар бұл күндері еліміздің барлық өңірлерінде өтіп жатыр. Бұл шаралардың басты мақсаты Қазақстанда тұратын немістердің және басқа да этностардың тарихындағы қасіретті жағдайларға қалың бұқара назарын аудару және жас ұрпақты отансүйгіштік рухта тәрбиелеп, адамгершілік мұратты қастер тұтуға баулы. Қазақстан Гёте институты Қазақстанда 1994 жылдан бері қызмет етіп келе жатқан Германияның коммерциялық емес мекемесі. Қазақстан Гёте институты жұмысының басты бағыттарының бірі этникалық немістерді қолдау. Осы бағытта жыл сайын неміс тілі мен мәдениетін дамытуға, Қазақстан мен Германияның экономика, білім-ғылым, баспасөз ісі саласындағы ынтымақтастығын нығайтуға бағытталған іс-шаралар өтеді. Бұл туралы келесі сюжетімізде толырақ баяндаймыз.
Гете институтының мәжіліс салы бос тұрмайды. Мұнда мәдениет және білім беру саласында халықаралық ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған семинарлар мен тренингтер жүйелі түрде өтеді. Сондай шаралардың бірі неміс тілін музыкамен үйрену воркшопы. Бұл жолы воркшопқа Қазақстан мен Қырғызстанның 15 пен 21 жас аралығындағы жастары жиналды. Музыкалық семинарды 9 ай бойы Бішкек, Қарағанды, Қостанай және Павлодарда неміс тілін оқытумен айналысқан Германиядан келген тіл үйретуші ассистенттер ұйымдастырды. Музыка жаңа тілді үйренуге жол ашады. Бұл үшін ән әуені мен мәтінін сезіне білсеңіз жетіп жатыр. Осы мақсатта неміс музыкасы жайлы воркшоп өткізуді жөн көрдік. Воркшоп құр ән салу емес. Біз бұл арқылы Германиядағы әртүрлі музыкалық бағыттар мен стильдерді қарастырғымыз келді. Ең алдымен қазақ, қырғыз және неміс халқының музыкалық аспаптарын салыстырғымыз келді. Воркшопқа қатысушылар неміс мәдениетімен танысып, неміс тіліндегі сөздерді меңгере бастайды. Олар күні бойы неміс тілінде сөйлеп, әртүрлі жобалардың тұсаукесер рәсімдерін өткізеді. Поп, рок, рэп, фольклор. Семинарға қатысушылар неміс музыкасындағы осындай әртүрлі бағыттармен танысты. Олар музыка тыңдап қана қоймай, сол шығармалардың мәтінін, әуенін, стилін, жанрын, сондай-ақ музыкалық аспаптарды және музыкалық туындылардың тыңдаушыларға тигізер әсерін талқылады. Кейбір қатысушылар тіпті белгілі әншілерге пародия жасауға тырысты. Би өнерімен кәсіби түрде айналысып жүргеніме 9 жыл болды. Музыканың менің өмірімдегі орны ерекше. Музыкасыз би де болмайды. Ал неміс тілі рухани дамып, жетілуімізге ықпал етті. Мәселен, Гете институтында неміс тілінде көптеген семинарлар өтеді. Семинар тақырыбы музыка. Бұл менің жаныма жақын тақырыбым. Өйткені музыка мектебін бітірдім. Музыкаға қатысты нәрсенің қайсысына болсын, бейтарап қарай алмаймын. Тіл үйренуге көмегі көп болғандықтан да неміс әндерін жақсы көріп тыңдаймын. Германияға барып оқысам деймін. Сондықтан қазіргі жастардың мәдениетін, танымал музыкалық туындыларды біле жүргені дұрыс. Бұл семинардың пайдасы көп. Тіл ұстартып, білімімді толықтыруға, сондай-ақ Алматыдағы уақытымды жақсы өткізуге көп көмегі тиеді деп ойлаймын. Семинар аяқталысымен іс-шараға қатысушылар және тіл үйретуші ассистенттер қазақ халық музыкалық аспаптары мұражайын тамашалады. Алматыны аралап, қаланың көркіне алматылықтардың қонақжай пейіліне тәнті болды. Гете институты семинарларына қатысушылардың жаңа білім нәрімен сусындап, үйлеріне жақсы әсер, тамаша көңіл күймен қайтары анық. Бұл ұйымның жұмысы жайлы ақпарат алудың да еш қиындығы жоқ. Толығырақ білгісі келген адам қажетті мәліметтерді оп-оңай таба алады. Мемлекеттік академиялық Корей музыкалық комедия театры жаңа спектаклінің тұсаукесерін Алматының шетіндегі ескі ғимаратта өткізді. Ал жаңа маусымды артистер қала орталығындағы Сейфуллин және Бөгенбай Батыр көшелерінің қиылысындағы Қазақ мемлекеттік Құрманғазы атындағы халық аспаптары оркестрінің бұрынғы ғимаратында бастайды. Көптен күткен қуанышты сәттің жеткеніне қарамастан, бауыр басып қалған сахнамен қоштасу оңай болған жоқ. Әйтсе де артистер маусымды сәтті аяқтап, жаңа маусымның дайындығына кірісіп кетті. Мемлекеттік академиялық Корей музыкалық комедия театрында Чхун Хьян бойжеткен жайлы аңыз мюзиклінің тұсаукесері өтті. Әртістердің өздері бұл спектакльді ежелгі Корей аңызының ремейкі, яғни қазіргі заманға лайықталып қойылуы деп отыр. Олардың бұл ойы қаншалықты жүзеге асты. Мұның бағасын көрермен өзі берер. Әйтсе де жаңа қойылымның сахналық безендірілуі өзіндік ерекшелігімен есте қалып, спектакльдің музыкалық иірімдері, жаңа сахналық образдар көрермен көңілінен шығатыны анық. Бұл Корей халқының әйел махаббаты. Сүйген жарға адалдық жайлы сыр шертетін әйгілі аңызы. Біз тәуекелге бел буып, қойылымның жаңа нұсқасын жасадық. Спектакльдің аяқталар тұсына өзгеріс енгіздік. Ремейкпен жұмыс істеуге барымызды салдық. Чхун Хьян бойжеткен жайлы аңыздың классикалық нұсқасы. Корей театрының бет-бейнесі іспетті қойылым. Солай болып қала да береді. Өйткені бұл театрымызда қойылған алғашқы корей пьесаларының бірі.
біз драмалық материалға аздаған өзгеріс енгіздік. Нәтижесі қалай болды? Бағасын көрерменнен күтеміз. И получилось то, что получилось. Спектакль бай баласы Мон Нён мен қарапайым отбасынан шыққан шаруа қызы Чхун Хьянның махаббаты жайлы сыр шертеді. Чхун Хьян корей тілінен аударғанда таң самалы деген мағына білдіреді. Ол ажарына ақылы сай сұлу қыз. Екі жас құпия түрде некелеседі. Көп ұзамай Мон Нён ата-анасымен бірге басқа қалаға көшеді. Ал Чхун Хьянға Бен Хакто атты зұлымның ақыласы ауып, қыздың соңына түседі. Оның есіл дерті Чхун Хьянды кәнизе кету, қыз сүйген жарына деген адалдығының айнымайды. Зынданға тастаса да махаббатына адал боп қала береді. Спектакльде 6 кейіпкер бар. Әр кейіпкерді бір уақытта екі әртіс орындайды. Олардың бірі биші, екіншісі әнші. Вокалдық партиялар биікке орналастырылған арнайы қуыстан естіледі. Спектакльді музыкамен әрлеуде пхансори деп аталатын дәстүрлі стиль қолданылған. Мұны корей операсы деп те атайды. Бірақ қазіргі заман талабына лайықталып өңделген жанды оркестрдің сүйемелімен орындалатын опера. Для меня лично это был. Бұл мюзиклде ойнау маған қиын тиді. Өйткені мен негізінен драма актермін. Ал ән шырқауға тура келетін кезде дауысым қашанда алдын ала жазылып алынатын. Бұған дейін дәл осы жанрда ән салып көрмеппін. Оның үстіне әрі сахнада ойнап, әрі жанды дауысты ән шырқау оңай болған жоқ. Бұл маған артылған үлкен сенім, зор жауапкершілік. Сондықтан барымды салып, өзіме жүктелген міндетті атқаруға зор ықыласпен кірістім. Қуанышым шексіз. Соны жеткізуге сөз таба алмай тұрмын. Я даже не могу это выразить. Спектакльдегі хореографиялық композициялардың барлығы осы актерге арнап жасалды. Әр композиция терең мағынаға толы, сезімге де бай. Бақыт, қуаныш, қайғы, ашу ыза. Бишілердің қимыл қозғалысынан аңыз кейіпкерлерінің жан әлеміндегі толқу, сезім күйлері айқын аңғарылып тұрды. Көрермендер де солармен бірге қуанып, солармен бірге қайғырды. Я думаю, что у нас получилось очень интересно. Бұл әр алуан стильдердің басын біріктіретін қойылым. Бишілердің барлығы жалаңаяқ билейді. Контемпорари дэнс жанрындағы билерде болмаса, корей бишілері ешқашан жалаңаяқ билемеген. Бишілердің костюмдерінде дәстүрлі ұлттық киімдер сияқты емес, барынша жеңіл әрі ыңғайлы етіп тіктірдік. И у них минимум деталей. Аңыздың түпнұсқасында кейіпкерлер барша мұратына жетеді. Ал ремейкте спектакльдің бас кейіпкері Чхун Хьян қаза табады. Тығырықтан шығарға жол таба алмай, өзіне өзі қол жұмсайды. Әйтсе де бұл өзгеріс спектакльге деген көрермен ықыласын суыта алмайды. Чхун Хьян бойжеткен жайлы аңыз мюзиклін осы күзде корей театрының жаңа сахнасынан тамашалайсыздар. Жарнамаларға назар сала жүріңіздер. Республикамызда тұрып жатқан әртүрлі этникалық топтардың мәдениетін, әдет-ғұрпы мен салт-дәстүрін танып білген сайын, бір-бірімізді бұрынғыдан да жақсырақ білу нәтижесінде біздің достығымыз нығая түсері сөзсіз. Ауызбіршілік, ынтымақ және тыныштықтан артық еш нәрсе жоқ. Бүгінгі бағдарламамызды осымен аяқтаймыз. Бір аптадан кейін дәл осы уақытта Қазақстан ұлттық арнасында жүздескенше.